Оралда үшем дүниеге келді. Боранғалиевтер отбасында жарық дүниесігін ашқан нәрестелерге Айназ, Айзада және Айдана деген есім берілді. Он шақты күн дәргелер бақылауында болған шақалақтардың жағдайы жақсы. Айта кеткен жөн, былтыр облыста 6116 сәби өмірге келген. Егіздер саны 76. Сонымен қатар, үш үшемде аман есен өсіп жатыр. Одам білек, он оқитын балам бар. Жеті оқитын қызым бар, бір оқитын балам бар. В общем, аланғалау мен алтауымыз енді. Үш қыз болады деп, бізде өзейді айтты. Басында екеудет, одан кейін үшеудет. Қуандық, өте қатты қуандық. Мұра ешкімге қазақтың салты мен ешкімге айтқан жоқ біз. Осы жылдың ең алғашқы үшемдері, үшеуде қыз бала, 34 апталық мерзімде операциямен алынды. Туған кезде еккелден жоғары болды, еккелі 240, біріншісі еккелі 230, және еккелі 700. Балдардың жағдайы қазіргі таңда жақсы, мамасының жағдайы жақсы.